Соны қазір рұқсат сұрайық деп, ана суретке, сосын халықтардан бір екі сұрақ сұрауға анкетамыз бар, соны алдынан өтіп барып берсек деп едік қой. Сосын басқа орынбасар болсын, біреуден керек бізде сосын қарсы келетін сұрақ жоқ шығар, сіздердің өздеріңізге келген ғой. Сосын онына шейін есеп баяндама онына шейін жіберсе деп едік, жіберілмеді. Иә, болды ғой. Оны төрт жіберіп. Біз енді өзіміз обзорный комиссия келді. Негізі бұл сұрақтар біз келіп қоятын сіздерге. Қалалық па? Қалалық. Ал 80 адамға толтырып бердік қой. Жақсы, рахмет, алдық, алдық. 5 жыл болады біздің ноябрьде. 30 ноябрьде 5 жыл болады. Ахметова Айгүл апам. Бізде мына іште 42 терезе бар. Тек қана залдың, опера залдың ішінде. Мына жерде 5 терезе тоқтап тұрады. 52 терезе. Бүкіл соның ішінде 52 терезе бар. Бір жеке сайттар ма? Бар, жеке сайттар. Неше күнде шамамен? Жаз уақытында 1000 адам, 1200 адамға болады. Бәрін қабылдамаймыз, оны бір 300-400 адамына консультация беріледі. Компьютер, IT технология дамыған заманда сол көшірменің керегі бар ма деген сұрақ халықтан түседі ғой, сол енді. Енді болашақта бұйыртса 2011 жылда негізі жоспарда бар дейді, осылай. Тек қана жеке куәлігімен келеді азаматтар, жаңа керекті документтерін тек қана куәліктермен ғана. Ол дұрыс болған екен онда. Жүгірген неміздің бәрі сол. Бәрін көп тұрады. Рахат телевидениесі, Алматы телевидениесі бізде күнделікті. КТК-дан келіп тұрады. Шыға береді. Бесплатно көп болған жалпы. Закон, заңда бір изменение бірдеңке болса, соны алып өзі базадан кіргізеді. Жеті барып тұрады обучение. 4 сайын барып тұрады. Сайын өзіміз жүргізіп тұрамыз. Қандай өзгерістер, қалай не болады. Қызмет стандарттары Соның жұмыс істейді ғой. Тестирование өткізіп тұрамыз 3 айда бір рет. Бастық өзі жеке-жеке бәрін қабылдап, жеке-жеке сұрап тұрады, сұрақтары бар. Мемлекеттік тіл оқыта ма? Иә, қазақ тілі неміз бар, кабинетіміз бар. Компьютер бәрі қойылған, мұғаліміміз бар. Он тереді, тек қана соған арналған. Кісілер очередте тұрмасын деп жеке осыған беріп қойғанбыз. Мына жақта тұрмайды, шатаспайды, осы адаспай осы жақтан келіп алады, осы жақта өткізеді. Қалған жұмыстар. Очередь көп тұрған терезе ме? Жоқ, бұл жақ пропискамен не ғой, олар уже алатын уақыттар. Жаңа удостоверение алғаннан кейін тіркеу керек. Сондықтан 2-3 күн күтпеу үшін осы жерге келіп сразу алуға. Сол жігіттің жаңағы тура алдында тұрады, өзі. Әр қызметкердің алдында, иә, өзі алып. Өзі дұрыс күтпесе, дұрыс жасамады дейді. Инспектор Аманжол өте керемет адамдармен Апта Аптасына бір рет, жұма күні біз жиналып, бастығымыз, біз көре алмаймыз, бастығымыз өзі көріп, танысып береді, бәрін оқиды. Жаңағы бұның ішінің бәріне жаңағы кісілердің телефондарын жазыңыздар, егер де бірдеңе жазып жатса, телефондарын, адресін алып қалыңдар, мен өзім хабарласамын да, болды, сөзсіз келесі тұрады. Бізде ящигіміз бар енді. Можно даже без электронки, в принципе, я устанавливаю. Она номерді жазамын да, номер заявки. И этот, установить деп өзі шығады. Нет, там люди, да, байланысты қандай шектеулер болмаса мүмкіндіктер қарастырылған ба? Иә, қарастырған. Жаңағы біз мүгедек азаматтарға, жаңағы туыстары келіп, жаңағы справкасын көрсетеді, жаңағы осымен туысым, осымен осымен мүгедек еді, осылай үйге келіп, жаңағы мобильный группаны үйге жіберсеңіздер, жаңағы жеке куәліктерін жасап берсе деген. Иә, заявка бойынша біз қабылдаймыз, үйлеріне барып қабылдаймыз, иә.